Саламатсыздар ма? Бүгінгі тақырыбымыз халықаралық фирмалардың қызметін басқару және ұйымдастыру. Әлемдік нарықтың жақандануы жағдайындағы компаниялардың қызметі. Ұйым адамдар, механизмдер, материалдар жалпы қызметпен біріктірілген бір тұтас жүйе. Фирма ол кәсіпорынның, компанияның, коммерциялық ұйымның ең жалпы атауы. Жалпы мақсатқа жету және кәсіпкерлік қызметті жүзеге асыру үшін біріктірілетін әр түрлі кәсіпорындардың жиынтығы. Кәсіпорын бұл заңды тұлға құқығы бар шаруашылық жүргізуші субъект, ол еңбек ұжымының мүлігін пайдалануы негізінде өнім өндіретін және өткізетін, жұмыстарды орындайтын, қызмет көрсететін шаруашылық жүргізуші субъект. Бұл субъектілер халықаралық бизнес жағдайында өздеріне сәйкес ерекшеліктеріне ие болады. Халықаралық экономикалық субъектілерді жіктеу белгілері. Біріншісі қызмет мақсаты, заңды тұлғалардың ұйымдық құқықтық нысандары, компанияның ауқымы, келесі шетелдік капиталдың қатысуы, меншік, компанияның дербестік дәрежесі. Картель, бірлескен коммерциялық қызметке өткізуді реттеуге қатысты келісімге кіретін бір саланың фирмаларының бірлестігі болып табылады. Синдикат, ол акционерлік қоғам немесе жауапкершілігі шектеулі қоғам нысанында құрылатын бірыңғай өткізу органы арқылы қатысушылардың өнімін өткізуді көздейтін келісімнің түрі. Пул. Бұл қатысушылардың пайдасын бөлудің ерекше тәртібін қарастыратын кәсіпкерлердің бірлестігі. Ары қарай компаниялардың ұйымдық нысандарын айтатын болсақ, трест. Ол әртүрлі кәсіпкерлерге бұрын тиесілі, әртүрлі кәсіпорындар өзінің заңды және шаруашылық дербестігін жоғалта отырып, бірыңғай өндірістік кешенге құйылатын бірлестік болып табылады. Концерн, бұл қатысу жүйесі дербес патенттік лицензиялық келісімдер қаржыландыру тығыз өндірістің ынтымақтастық арқылы байланысты дербес кәсіпорындардың бірлестігі. Концернге біріктірілген кәсіпорындар акционерлік қоғам немесе өзге де сауда серіктестігі нысанындағы заңды тұлғалар болып қалады. Келесі нысан конгломерат. Бұл бірыңғай қаржылық бақылау мен әртүрлі кәсіпорындардың тұтас желісін біріктіретін, әртүрлі фирмалардың көлденең және тік ықпалдасуына қарамастан, кез келген өндірістік ортақтықсыз бірігу нәтижесінде пайда болатын компаниялар интеграциясының ұйымдық нысаны. Компаниялардың ұйымдық нысандарына ары қарай жалғастырсақ, холдинг. Холдингке кіретін компаниялар заңды және шаруашылық дербестікке ие және өз атынан халықаралық коммерциялық мәмілері жасайды. Келесі қаржы өнеркәсіптік топ. Өнеркәсіптік сауда, көлік, несие салаларының әртүрлі салаларының заңды және шаруашылық дербес кәсіпорындарын біріктіреді. Қаржы тобының басында бір немесе бірнеше банк тұрады. Келесі нысан кооперативтік одақтар. Коммерциялық мақсаттарды көздейтін шаруашылық қызметті жүзеге асыру үшін тұтынушылардың, фермерлердің немесе ұсақ өндірушілердің пайлық бірлестіктері болып табылады. Заманауи халықаралық компания дамуының өмірлік циклы осы схемада көрсетілген. Исхак Адизис ұйымның өміршілік цикл моделі халықаралық кәсіпорындардың негізгі даму тенденциясын келесі схемадан көруге болады. Трансұлттық жаһандық компанияларға келсек, трансұлттық корпорация бұл өз қызметінде халықаралық тәсілді пайдаланатын шетелдік активтері бар орналасқан елде шешімдер қабылдаудың бірыңғай орталығы және басқа елдегі филиалдарды бар трансұлттық өндірістік сауда қаржы кешенін қалыптастыратын корпорация. Оның белгілері бар.
біріншіден компаниялар жұмыс істейтін елдердің саны, екіншісі осы даму кезіндегі жеткен компания мөлшері, келесі компанияның кірістеріндегі немесе сатуларындағы шетелдік операциялардың ең аз үлесі әдетте 25% құрайды. Қазіргі заманғы халықаралық бизнестің және оны басқарудың ерекшеліктеріне келсек, біріншіден, технологиялық жаһандану, компьютерлендіру, ақпараттандыру және телекоммуникация мүмкіндіктері халықаралық бизнестің сипатын өзгертті. Ол қазіргі жағдайда үш қағидатты жаңа сипатқа ие болды. Біріншіден, ол кеңседен шықпай тиімді жүзеге асырылуы мүмкін, ол нақты уақыт ауқымда жүзеге асырылуы мүмкін, ол телекоммуникацияның көмегімен барлық қызықтыратын тауарлар, капитал, жұмыс күші, аппарат және тағы басқа нарықтарын қамти алады. Қаржыландыру күрделілігі халықаралық іскерлік операцияларының қаржылық мазмұны. Ұлттық және интернационалдық бизнестің күрделі өзара іс-қимылы. Трансұлттық компаниялардың пайда болуын жалпы себебі ұлттық мемлекеттің шекараларды қайта өсіретін өндірістік күштерді дамыту негізінде өндіріс пен капиталды интернационалдандыру. Халықаралық компания қызметінің транснационализация деңгейі. Бұл компания өндірісінің жалпы көлеміндегі шетелдік өндірістің үлесі. Халықаралық компанияның активтерінің жалпы көлеміндегі шетелдік активтердің үлесі, компанияның жалпы сату көлеміндегі шетелдік сату үлесі, келесі компания қызметкерлерінің жалпы сандағы шетелдік персоналдың үлесі, және де компанияның жалпы көлеміндегі шетелдік үлесі. Компаниялардың халықаралық нарықтағы шығуы. Негізгі балама мүмкіндіктер немесе модельдер компанияның халықаралық нарықтағы кіруі, ол өнімді экспорттау, лицензияларды сату, франчайзинг, келісім шарттар және тікелей шетелдік инвестициялар болып табылады. Франшиза түрлеріне келсек, біріншіден шартты шегерілмейтін сақтандырушы франшизаның белгіленген сомысынан аспайтын залал үшін жауапкершіліктен босатылады және оны көлемі франшиза сомысынан көп болатын жағдайда залалды толығымен өтеуге міндетті болады. Екінші түрі шартсыз шегерілетін франшиза сақтандырушы франшизаның белгіленген сомысынан аспайтын залал үшін жауапкершіліктен босатылады. Залалдың көлемі франшиза сомысынан көп болатын жағдайда сақтандырушы залалды франшизаны шегеріп тастау арқылы өтейді. Ноу-хау деген ұғымға келсек, ағылшынша ноу-хау қалай екенін білу көпшілік әлі біле бермейтін және сауда-саттық тауары бола алатын немесе басқалардың алдында бәсекелі болу үшін пайдаланыла алатын ерекше технологиялар, білімдер мен қабілеттер. Әдетте ноу-хау деп басқалар үшін коммерциялық сыр болып табылатын коммерциялық құндылығы бар инновацияларды айтады. Жоғары технологиялы экономикада ноу-хау ірі компаниялардың активтерінің маңызды бөлігі болып табылады. Халықаралық заңнамаларға сәйкес мекемелер әлдебір өндірістің тәсілін немесе техникалық шешімді жеке дара пайдалану үшін екі жолмен сақнама алады: патент немесе коммерциялық сыр арқылы. Патент ұғымы. Патент ағылшынша ашылым. Мемлекеттің жеке адамға, фирмаға беретін және оның өнертапқышты белгілі бір мерзім ішінде пайдалануы ерекше құқықты мойындауды қамтамасыз ететін құжат. Салық төлеушілердің жекелеген топтар үшін жеңілдетілген салық режим тағайындайтын құжат. Белгіленген шарттарды сақтау мен төлемдерді енгізу патенттік алым кезінде белгілі бір қол өнеркәсібі немесе
тірлік пен сауда, тауарды сатып алу және тағы басқа айналысуға рұқсат беретін құжат. Негізгі бизнес жүргізу ерекшеліктеріне бойынша қорытындылай келсек, біріншіден инвестициялық емес сипаттағы альянстар мен стратегиялық одақтар, картелдер, синдикаттар, пулдар. Екінші инвестициялық сипаттағы концерндер, трестер, стратегиялық альянстар. Келесі дербес кәсіпорындар, консорциумдар, қауымдастықтар, пулдар. Төртіншісі конгломераттар, инвестициялық сипаттағы стратегиялық альянстар. Жақандағыну қазіргі әлемдік жүйенің маңызды сипаттамасына, ғалам шарымыздың даму барысын айқындайтын аса ықпалды күштердің біріне айналды. Сондықтан да халықаралық кәсіпорындарды ұйымдастыру және басқару барысында олардың ерекшеліктерін назарға алу қажет.